У нас очень много вещей, связанных с тем, чтобы много создано таких институтов, которые позволяют говорить о том, что отношения между нашими странами являются высшим приоритетом. Я, например, как новый президент, настроен абсолютно положительно на то, чтобы иметь и достичь конкретных результатов, и хотел бы вас проинформировать, что буду делать все возможное для этого. Сізге рахмат, рахмат, құрметті Қасымов Кемелович. Сізменен бетмет отырып, жақыннан танысқанымыздан қуаныштамыз. Әмен бізде жақсы өрмес пе, алысқы туғандан жақ қоңшы деген сөз бар. Біз әмі қазақ менен қырғыз, бір туған елбіз, жақын қоңшымыз. Біздің ортамызда ешқашан бір мәселе болмас керек. В честь знаменования 25-летия идеи о евразийской интеграции и пятилетия подписания договора о Евразийском экономическом союзе, а также за особый вклад в углубление и расширение сотрудничества с Республикой Казахстан, наградить орденом Казахстан Республикасының тұңғыш президента Елбасы Нурсултан Назарбаев Жээнбекова Сооронбая Шариповича, президента Кыргызской Республики. Қазақстанда осындай өзгерістер болды. Сол күні телефон шалып қолдадым. Рахмет. Мен де бірінші күнден бастап қолымнан келгенше қолдап келе жатырмын. Әлі де қолдаймын. Жақынбыз, туыспыз бәріміз. Енді менен артық қырғызды білетін қазақ жоқ еді. Мен Алатаудың бер жағында туғанмын. Ағайын туғаным барлығы құда жекжат жатыр. Қоңырдың жайлауында жатады, ана Бестеровканың жанында қазір кездесіп жүрген қырғыздың сырын, жүрегін, көңілін, мінезін мен барлығын білемін. Сондықтан мен шын жанымен жақсы көремін. Қазақстан қолдайтын болады. Табысты болыңыз, жақсы болыңыз. Рахмат, құрметіңіз Лайбышевич. Есімінен бүгін жұмандай тескі отырып, бір туған ағайын дей кездесіп отырғаныма, жолығып отырғаныма Абдан терең қуаныштамын. Әне сізде белгілі біз емес, дүние өзі біледі. Дүние өзінде өзіңді ордыңыз бар, өзгеше ордыңыз бар. Орта Азиядағы елдердің достығын бекемдегенге белгілі қазақ елін емес, жалпы Орта Азияға да елгеніңіз, абдан сіңірдіңіз. Қазақ туғандарға төгі төргіз еңбек қылдыңыз. Мен үшін мына сыйлық беру абдан күтіс болды, бірақ абдан жағымды болды.